Шебер Мейран Нұртазин кемені жалғыз өзі құрастырған жоқ, жұмыстастары көмектескен, ал үлгіні кітаптан қарап алыпты. Өзінің айтуынша, бұл 18-ші ғасырда әскери мақсатта қолданылған су көлігі, мына зеңбірек соның дәлелі. Кемені ұзындығы 4, биіктігі 4,5 метр. Қарағайдан жасалған, ағаштың түсіне үйлестіріліп, сары матадан желкен тігілген. Бұл жерде шегесіз, шурупсыз клеймен істеп шығарамыз полностью. Тек су жері болмаса. А так ағаш полностью несі. Кеменің алдыңғы бөлігінде қыран құстың бейнесі қашалып жасалған, жиектері қазақы ою өрнекпен әспектелген. Жетем деген сөз осы кемені жасаған шеберлердің есімдерінің алғаш қаріптері. Әрі теңізге шыққан кеме қандай қиындық көрсе де діттеген жеріне жетет деген мағынаны білдірсе керек. Бұл ой деген бай адам бар ғой, жас күйінен дегенсе. Ол мандай үлкен қайық істеу үшін материал керек, ақша затрат соның бәрін. Енді сонда адам табылды, табылғанда сол баласына сыйлық ретінде істеткен. Сол істейтін адам қаладан соны бізде тауып, сол біз соған істеп бердік. Тапсырыс берген тұрғын кәдесыйды 20 ақпанда туылған ұлына сыйламақ, кемені үйдің төріне қоямын депті. Ал шеберенді 13 метрлік кеме жасауға кіріспекші. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік.